Физиология және медицина саласындағы 2017 жылғы Нобель сыйлығы лауреаттарының есімі белгілі болды. Олары Джеффри Холл, Майкл Росба және Майкл Янг. Мәртебелі сыйлық ағзаның жасушалық сағатын зерттеп зерделеген үшін америкалық ғалымдар тобына бұйырған. Олардың ашқан жаңалығы адамдар, жануарлар мен өсімдіктердің тәуліктің циклдың түрлі кезеңдеріне қалай бейімделетінін түсіндіреді. Айта кеткен жөн, бүгін Нобель апталығы басталды. Алдағы күндері физика, химия, әдебиет және бейбітшілік саласы сындағы сыйлық егерлерінің есімі жария етілуі тиіс. Ал салтанатты табыстау рәсімі 10 желтоқсанда өтеді.